Дәмел ақынымыздың бірі. Ау тілінен тамшылатсын ақының бал, біз едік өлең жырға жақын ұлдар. Әбеттен келген қалық армысыздар, ұлым деп қысып отқан тақымын дәл. Қарын тоймай мәселе шешілмейді дейтін бір заманауи ақылың бар. Ендеше тойып келген адам құсап, бізге бір қиқу қосып отырыңдар. Құранды хақ Құдайды бір деп келем, сәлем бердім хайырлы үмметке мен. Ассалаумағалейкум оңтүстігім, төріңе кімдер келіп кім кетпеген. Мәртөбесі қазақтың мәртебесі, елдің асқақ рухын кірлетпеген. Орда басым 300-дің басым қосып, берекемен бауырында гүл көктеген. Қаратау мен Қазғұрттың қасиетін жырлау үшін ақындық тіл жетпеген. Түркістанда хандар мен билер жатыр, тірлік кешкен сара жол сүннетпенен. Шаянға барсаң әншімін деме деп, әуезіп шебер тілмен суреттеген. Оңтүстік қазақтықтың түп қазығы, тараған өнер бізден дін Меккеден. Оңтүстік ұлтымыздың анасы ғой, ананы құрметтеуді міндет көрем. Жүрегімнен ақ жаулық жырап келдім, наурызда жабайын деп құрметпенен. Ай жансай аманбысың батыстағы, келдің бе аламанға қатысқалы. Аман ба жайық бойын жайлаған ел, аман ба бауыр жаны ақ ұштабы. Қатайып отырсын ғой, айтысық емес менімен келген жандай атысқалы. Қадым аттап шыққасын шекараңнан, ел жүгітір арқаңда көтер алған. Тоқпан жілік секілді тұрпатың бар, жалғыз өзі қайтпайтын жеке жаудан. Қыз жібектің елінен келген сұлу, төлегендей жігітті етер арман. Киіміңіз жібекке ұқсағанмен, жүрісің аумайды екен Бекежаннан. Қырандай қияларға қалықтаған, жығасап шүйілгесің нәғып маған. Тоқпаншылықтей боп жатсам айып бекен, әйтеуір жем шөбімнен тарықпағам. Бекежан болсам егер садағыммен аямай қарныңды жарып салам. Әй бірақ сенде қайбір қарым болсын, Құдайым пошымыңды жарытпаған. Отсын қой өлімсіреп өрістегі, бұқадай қашар қуып арықтаған. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Ағайын, бір жанға құрып келген құрығым бар, өйткені асқақтаған рухым бар. Әйелің толға қысып раддомда жүр, ал сенің ойнап күлер құлқың бар. Шымкенттің ақынымен шығып тұрмын, айтылған әр сөзінде ірі құм бар. Басқаның ат озғанша ауылдастың, тайосын деген сөзді ұмытыңдар. Бір емес 13 ақының шығыпты ғой, давайте тең жартысын құрытыңдар. Шет жақтан келгендерді шеттетпеңдер, жөрейде барма біреу мұнытыңдар. Оралдан Дүбілөңкімен келіп қалдым, ол жақта борап жатыр күні түнғар. Шымкентте жазғы жаңбыр жауып жатыр, бұл жақта жай барақат жұртым бар. Өздерін қыз қайнап жүре бермеңдер, сендерге айтатығын өгітім бар. Батыстан тоңып келген ақыныңды, ып-ыстық пейіліңмен жылытыңдар. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Ақынын табалаған ел оңбайды, ешқашан естімесін ел ондайды. Бек арыспен айтыссам деп келбем, жансая бір жандарға көнелмейді.
Сені бекарыстар хашүйрік қой, талайлар шаңына да ерелмейді. Алысып жабылса да алпыс ақын бәрібір Жойбекті жеңелмейді. Дәл сондай боламын деп бір жандарың күні түн дайындалып демалмайды. Зорығып осыларың тыраштанып, білмеймін өзін неге алдайды. Бәрібір байтуыптар бекарыстай 9 ай күшенсе де бола алмайды. Әй бірақ болып қалар кім біледі, жансая армандама дей алмайды. Есекте есігіре бастағанда, өскенде тұлпар болам деп ойлайды. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Ай, жансая мақамыңды өлтіріпсің, түріңді де мақамға келтіріпсің. Сызылып отыратын уақыт жоқ деп еркекше белдесуге жеңдіріпсің. Бұл өзі ақым беді, жырау меді, сөздерің жәкен еткен ұран деді. Бекарыспен шықсам ба деп кебем деп, өзінше менсінбей ме мынау мені. Абайсызда ұрынып қақпаныма, жәкеңнің осы болдау құлар жері. Осы айтыстың алдында бекең маған, ал бауырым бәйгеде сынал деді. Ізімді жалғап жүрген інімсің ғой, қолыңа қар өлеңнен туал деді. Қарсыласым жансая деген едім, сақтанғаның жөн бірақ бұдан деді. Жансая жайықтағы анаконда, байқамасаң бәлесі жұғар деді. Байұлының қызының сондықтан да басына айран құйып шығар деді. Ау, дүние қарап тұрсаң шолақ деген, адамдар бұл өмірге қонақ деген. Әйелімнің толғағы қызық болдау, айтыспен жағаласып қабат кеген. Жалғыз тастап жарыңды жүрсің дейсің, бұл сөзіңе мен бұлай жауап берем. Менің әжем әкемді қырда туып, кіндігін өзі кескен орақпенен. Иығына бір бума шөп арқалап, әкемді етегіне сабап кеген. Мына бала туып қап, қалған шөбім қырда қап қойдау депті қабат деген. Бұл үстен алу керек терең үлгі, келтірдім өткен күннен дерегімді. Раддомға мен барғанда не бітірем, одан да елге арнайын өлеңімді. Халықтан ханның өзі үлкен емес, жалғыз туып жау алмас әйелімді. Ау, кешегі тау тұлғалы төле қайда, бүгінгінің шалдар неге майда. Төлелер қиналғанға қамқор болып, қысылғанда табушы шебер айла. Ал енді бұл күндегі бейсімақтар ел үшін берілмейді терең ойға. Оларға ойлап табу керек шығар, өзінің қателігін көрер айна. Ер асса ел азады деген мақал еріксіз осындайда келеді ойға. Жазғасын тарихыңды тасқа сірә, келтірмейтін ел едік досқа шүбә. Бірақ қазір дұшпаның достан шығып, айналып бара жатыр қастасыңа. Қазақтың нанын жеген Козловтар кім кепіл ертең қия баспасына. Қазақтың малын жеген Храпуновтар кім кепіл құпияңды ашпасына. Қазақтың жанын жеген Әлиевтер кім кепіл байлығыңды шашпасына. Қазақтың қамын жеген Нұрағамды кінәлаймыз қарамай ақшашына. Патша арқылы өскендер тайынбай жүр, елді қарсы қоюдан патшасына. Олардың ел ішінде талай жүр, күн сайын тез өзгеріп маскасы да. Осыларды айтқан ғой Абай кеше, би болған қиқымдар деп баспасына. Адамның ақылына емес қазір, қарайтын заман боптыр ақшасына. Жойылып басшылардан аталығым, көбейтті шатпағы мен шатағынын. Осыны көрген кезде сағынасың, терейсін Төлебидің шапанының. Бүгінгі Төбебилер Төлебидің бір талына тұрмайды сақалының. Ай, тосылар көрген тұлпар көмбен алғаш, намысын өзгелерге берген оңбас. Жансая 30-ға да таяп қапсың, қыз едің батаны алған елден алғаш.
Жанында қол ұстасқан жары жоқтар білесің жалғыз жүріп төрге бармас. Ата-анаңызда күтіп жүрген болар, солар ғой саған көңіл бөлген алғаш. Қызымды өстеңіне қосып қашан құда болып қоям деп төрге дәмдас. Қам қылу керек сізге ендертерек уақыт шіркін зымырап емде болмас. Қалижан мен Нұрлыбек сөз айтушы еді, жүректері лүпілдеп сен деп алғаш. Екеуі тақияңа тар келді ме, солар ет саған сертін берген алғаш. Аңшылардың түспейтін тұзағына шөрегей боп алдың ау, шөлге бармас, шағала боп кеттің ғой көлге қонбас. Бүйте берсең кәрі қыз атанарсың, жанына жігіт түгіл жеңгең алмас. Уайымдап бірақ сені не қылайын, адамдар несібеден кенде болмас. Күн ертең бөріктіңе жолығарсың, басына бақ қонбайтын пенде болмас. Көнегөз ауылдағы апаларым деушеді тесік моншақ жерде қалмас. Қойсайш, шытынап танытпаймын шыны кейіп, жатқанда қарсыластың тілі тиіп. Шығасап бойдақсың деп жармастың ау, жалындай жәмәнаттың күдірейіп. Үйленген жігіт болсаң не қылайын, беделде ойлайсың ба бұны биік. Бұларың үйленгесін ақыл мансып, таныта қалады екен ірігейіп. Нұрлыбек Қалижан бар, өзің барсың, ал енді шындығына жүгінейік. Бойдақ боп жүрген кезде біреуіңде сөз айта алмадыңдар ғой сүмірейіп. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Ел қамын бала жастан жебе өстім ғой, жайықтың жағасында мен өстім ғой. 30-дағы бойдақ деп тиесесің, сахнада туған кезде егес мұндай. Бізге де бұйырғаны тұрған шығар, сол жақтан ызғарлы боп желестің ғой. 40-қа келіп күйеу тауып алған, мен біраз Күмісаймен кеңестім ғой. Сондықтан сен мен үшін уайымдамаш, денім сау басқалармен тең өстім ғой. Көшеге шықсам жігіт толып жатыр, бұйырар бізге бірі елес қылмай. Менсінбей кететіндей мына мені, әйтеуір қотыр соғыр емеспін ғой. Қорықпа ашаршылықтан тірі қалған, елдегі еркек кіндік емессің ғой. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Тарихта өткен бұрын шалдар қандай, әрқайсы өз алдына заңғарлардай. Шалдардың шаң жуымас қасиеті Төле би бабама да тән болған ғой. Тәукенің дәуірінен басталатын ғұмыры қазақ үшін арналғандай. Жазылған жет жарғысын айтпағанда айтылған әрбір сөзі заң болған ғой. Бергі атасы Әлібек би атанса, арғы атасы Бәйдібек нар болған ғой. Ұрпағы ұлы атаның ұлақ атты тегіне тартып туған жан болған ғой. Дана гүл келіні де дана болған, бойында ала сармас ар болған ғой. Абыздың ақылын тыңдап өскен жандар, далада қалмай бәрі зор болған ғой. Тентекті текті қылып жіберетін себебі қасиеті бар болған ғой. Ақылын тыңдап жүріп Төле бидің түйесін баққан құлда хан болған ғой. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Ойбай, біреумен кете алмадым бақыт құрап, сон ойлап басым күнде қатып тұрат. Енді мен Индияға кетемін ау, санамда сондай бір ой атып тұрат. Өйткені ондағы заң күшті емес пе, біздің заң қасында су татып тұрат. Күйеуге 10 жасында-ақ тиіп алған, анандей менен гөрі бақыттырақ. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Хоу, үй болу жан саяның арман екен, одан басқа ниеті барма бөтен. Индияға кетсем бе деп қояды, Қазақстаннан көңілі қалған екен.
Анан дейді айтқанына қарағанда өзі де шыдай болған екен. Есі дұрыс жігіттер сен алмайды демесен кемпір өлген шалға кетем. Үстіне кигізгенмен шапан бөрік, кім саған сөз айталар тақау келіп. Жансаяның жанына таянғанда сөз жеңде қалады сақау болып. Бұрында сен қадірге тием дебең, арғы өмірге аттанды ол сапар келіп. Тұманбайда айналды төмпешікке, поэзияда жүретін сақаң болып. Тірілерден көпеммен Асанәлі жас бәйбіше абалды атам беріп. Қазақта сен алатын шалғалған жоқ, Ермановқа тимесең тоқал болып әй. Ай, жүкеңе ұсынысы мұнады ғой. Мағанда қошеметін қылады ғой. Әзілдің басын біраз қайырдық қой. Айтайық ел жайында сыналы бой. Ағайын көз тастасаң балаңызға, куәгер елдетейін бараңызға. Батыс Қытай мен Батыс Еуропаны жалғар жол салынуда арамызға. Тақтайдай жолмен енді зырлаймыз деп тәубе айтып келіп едік тобамызға. Бірақ бұл іс дәл бұлай болмай отыр, тұз сепкендей жайылған жарамызға. Далаңды басып отыр, сол жолменен Қытайлар кіріп жатыр арамызға. Онсыз да қысық көздер қаптап еді, айбында Алматыдай қаламызда. Батысымда мұнайды себеп қылып, шіркейдей қонып алды жағамызға. Міненді оңтүстікке қадам басты, бұған қарсы бір айла табамыз ба? Ақыр заман келерде қарақтай қаптайды деп айтушы даламызға. Қалайша арқамызды етемізген, қауіптай аптырғанда шекемізден. Бір кірген Қытай енді кері шықпас, осын оғынсақ қой жетемізбен. Тышқанның етін жейтін тексіз қауым, жақындасып кетпесін өтебізбен. Ең әуелі көз салар бұрымдыңа, ортақтасса сор болар некемізбен. Рахметті Қытайша шеше дейді, осы сөз айырмасын есемізден. Сендерге рахмет айтып жатырмыз деп, ертең сыбап жүрмесін шешемізден. Кім білмес қазақ дейтін сақ баласын, ешқашан имейтұғын жатқа басын. Өзіні ал бүгінде сол сақтардың ұрпақтары жағдайға жетті өзгеден сақтанатын. Созақтың даласынан уран шығып аспандады деп едік асқағатын. Ураныңды өндіріп береміз деп Қытайлар сүйреп келді ат жанасын. Сол уранның қызығын Қытай көріп, ал уын жұтып жатыр тек талашым. Уранның қалдығынан деп табуда бұл күнде ел ішінде көп қазасын. Бала жоқтап жылауда жақсанасын, ана жоқтап жылауда жас баласын. Бұл дертті асқындырмай емдемесек, өкініш боп тамады тасқа жасың. Төле би бабам басқан бұл даланы Қытайдың доңыздары таптамасын. Хана бұлай ту тіккен төрті құрды, уранның уменен ластамасын. Мен сенің сөздеріңді қуаттаймын, өтті ғой бастан небір сынақтай күн. Тұманбай дүниеден өткен кезде кеудемде тоң боп қатты бұлақ қайғым. Қадырға тоқал болам деп айттым рас, қалайша сезімімнен жырақтаймын. Ғашық боп қала берем, шалды көрсем білмеймін қайсына тұрақтаймын. Сен бүгін жүкең жайлы айтып жатсың, оғанда жауабымды бір оқтаймын. Мені көп айтыстарға шақырмайды, сондықтан жүрсінді көп ұнатпаймын. Ал енді өзі сүйіп келіп жатса, көңілін ол шалдың да құлатпаймын. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Ал айтылсын әңгіменің шындығы, бұл Шымкені жер жаннаты бұл күні. Алып ұшып сендерге үлкен тойға келгенде, ақындардың естілмесін мұңдыны.
алып ұшып сендерге наурыз тойға келгенде ақындардың естілмесін мұңдыны. Ағайындар сендерге айтам жырымды, тойларыңыз той қыласын бүгінгі. Текті туған жұртың бар, жауынгерлік рухың бар, ешкім сенің төсер алмайды құныңды. Жан саяны жеңе алмайсың бәрібір, өйткен оның ары таза жаны жыр. Жайлап айтсам жылатам, қатты айтқанда құлатам, жеңемін деп талпынғандар әлі жүр. Досымсың ғой жағама кеп жармаспа, ұпай үшін ақылыңнан алжаспа. Тірес десең тіресем, күрес десең күресем, айтыста да сап жіберем жан басқа. Бұл өмірде аз болмасын несібең, өзімменен бірге жүріп өсібең. Бостан босқа дүрліктің, мейрамында бірліктің, ал қарсылас достасайық осымен. Айтыс сайын жасарамыз түлейміз, жүрейлер ау бізде сіздей жүрейміз. Көліп қарар қандайсан, бізге қанша бал қойсаң, бізде сізге сондай ғұмыр тілейміз. Бүгін тойдың жасап жатсын құттысын, біз сейілтті көңілдердің көптісін. Уақытқа лайық сахнадан тұрайық, бір жан байту сені менен біттісім. Бір жан бекер қиналма, кім өтеді деп финалға, халық өз ақ таңдап алат мықтысын. Ай, жан саяның елгінар үні бар ғой, түйдектеп төгіп жатқан жыры бар ғой. Жан басқа сап жіберем деп айтадым, мына қыздың ішінде жыны бар ғой. Бекежанға ұқсайсың деп отырсам, Бекежанды он ұрар түрі бар ғой. Ақынның сараланар жыр өлеңі, бұл айтыс қазағымның ұл өнері. Азды көпті шарпыстық сахнада халықтың сол болғасын тілегені. Бізден кейін шығатын ақындар көп, шабыты қозып тұрған үдемелі. Осымен түйіндейін көп сөйлесем, жағдайым тығырыққа тіреледі. Кіші жүздің қыздарын көрдіңдер ғой, төбеңнен жауар бұлттай түнереді. Сәл ғана ағат кетсең мұрныңды бетіңді асфальт қып жібереді.